Good day guys, how are you doing? Welcome to my YouTube channel. Құрметті достар, сіздермен біз бүгін Workbook'тың 17-ші бетіндегі 4-ші тапсырманы талқылайтын боламыз. Бүгінгі тапсырма өте ерекше, өйткені бұл жерде мемлекеттер мен сол мемлекетте тұратын халықтардың атауларын бірге қарастыратын боламыз. He is from Spain. He is Spanish. Ол Испаниядан. Ол испандық. She is from the UK. She is British. Ол Ұлыбританиядан. Ол британдық. He is from the USA. He is American. Ол Америка құрама штаттарынан. Ол американдық. She is from Portugal. She is Portuguese. Ол Португалиядан. Ол португалиялық. Үшіншіде. He is from Greece. He is Greek. Ол Грекиядан. Ол грек. She is from Russia. She is Russian. Ол Ресейден. Ол орыс. He is from Kazakhstan. He is Kazakhstani. Ол Қазақстаннан. Ол қазақстандық. She is from France. She is French. Ол Франциядан. Ол француз. He is from China. He is Chinese. Ол Қытайдан. Ол Қытай. She is from Turkey. She is Turkish. Ол Түркиядан. Ол түрік. He is from Mexico. He is Mexican. Ол Мексикадан. Ол мексикандық. She is from Italy. She is Italian. Ол Италиядан. Ол итальяндық. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Каналым сіздерге пайдалы болады деген үміттемін. Goodbye.